Benden selam dostlar. Bugün bize hoş geldiniz. Arkadaşlar biz özümüz medyamızda ekskursiya yapacağız. Yani bugün bize Kızılday'da zaten bize orada duruyor. Dostlar, naşıkta bizi hatta Ahmet Hanım tezden küçüklerimiz videoda biraz izliyorsun. Dayandık. Dayandık önce kelime bildi. Rahmet şaka yapmış. Aşıya bulundarımız bunlar kaynar böyle tanıştık. Bunlar kaynar tıkat özümüzden sezimimiz. Aynen çok işte bu arada. Вау, новый уровень, да? Потому что короче. Ben вечер стала вчера улетел, что? Да, dostlar, her hareket. Dostlar bizde kışta. Şokan kalk biz. Сезіміңіз. Енді басын сөйлеш. Маған таңнан жаз жегін жүріп. Тайда көріп. Өзімен сөйлеп жүрмін тұр басын. Достарымыз күшті. Бәріңе сәлем. Бүгін бізде влог. Кім влогтың аты қандай? Влогтың аты Туған Каприз. Туған Каприз. Бізде бүгін влогта. Ертең бізде турнир. Сол турнирға дайындық. Соңғы күн турнир келген. Біздің келгеніміз шаңырақпен как положено. Үшірік өтетін ме полный? Кіруге аңызы қаларай. Нарықта орда тез жүретін зат. Сізда бір нәрсе айтам. Ертең біз ауыл шығарып мұнда. Достар, бізде нарықта мынандай площадка бар. Егер де сіздерге влог камера нетіп атса, дірілдеп атса, мән бермеңдер, себебі біз профессиональный моделограф емеспіз. Нағыз көже пісіреміз. Жақынырақ вот мына бізде палатка, ертең күн түспес үшін, себебі ертең күн ыстық болады. Осы бізде ошақ, қазан ошақ. Бәріміз ошақта көже пісіреміз. Анандай бұтшы туыл болады ғой, соған қойсаңдар. Ой. Соңында бізде былай Кеп қалды енді, болмай жатыр енді. В общем, бүгінгі біздің блогтың жалғасы ертең күтіңіздер. Ертеңге дейін. Бәріне сәлем достар, мен қасымда ешкім жоқ, бірақ кеше менің қасымда өте көп адам болған. Бүгін бізде блогтың екінші күні, кеше біз дайындық түсірген болатынбыз, ал бүгін бізде турнирдің күні. Кеше мен сіздер мына жақтан экскурсия жасадым. Сіздер мақтымдар білесіздер, только сіздер актив залды көрмедіңіз. Аңызды Томпи. Мен мына жақта қатысушылар дайындалып жатыр. Мына жақта бізде актив зал, біздің көргендеріңізде бізде орындықтар өзгерген, және де сахнада арада дайындалып жатыр. Сегізде уже түнге басталады. Қанша? Біраздан кейін қазір адамдар көбейіп солай болады ғой. Сол кезде жүретін болады. Тағы да сәлем достар, мен каким-то образом тіркеуге түсіп қалдым, бірақ мен тіркеуде жоқ боламын. Және де менің қасымда Томпи. Шоқан Каприз, бүгінгі ұрпақ, ертеңгі ұлы болашақ. Ниет еткен ниеттер. Хочу забыть.
бізде тағы бұл жалғасуда нәрсе бізге қазір 3-ші раундтың сеткасы жарияланады. Менен тастамай, пожалуйста, Сәлем достар, бізде бүгін дәл қазір 3-ші раунд аяқталды. Дәл қазір сіздерге мен жүлде қорын таныстыратын боламын. Ең бірінші біз бірінші орынды көретін болсақ 3 қой. Әрине кубоктар. Екінші орынды көретін болсақ АПФ-тен 2 қой және АПФ-тен 3-ші орын 1 қой. Ал енді номинацияға келетін болсақ, ең үздік спикер 1 қой, ой зергер 1 қой, ең үздік төреші 2 қой, және де сөз шебері 1 қой, және де ең үздік жай ғана үздік төреші ол 1 қой. Обычный влог. Қандай влог? Обычный влог. Мен сөйлеп бастаймыз. YouTube қама? Бәріңе сәлем. Бүгін бізде влог қандай? Бүгін Шоқан Кап 5. Бізде бүгін Шоқан Кап 5, бүгін бізде турнир. Біздің аудитория, бірақ бұл жақта қазір әлі адам көп. Аудитория отқан ғой мұнда? Аудитория, бұнда адам көп емес, кет жүр. Аяқ түсіреміз не болып отқан. Жоқ. Бүгінгі влогтың жүргізушісі мен, Самадес, осы турнирдің бас кетімін мен. Бүгін бізде ауыл байып. Осы жаққа келіп суретке түссеңіздер болады. Бізде локациямыз, бірінші локация, екінші локация, сосын 3 дана газеттер бар. 3-ші локация. Сосын мына жүр. Мұнда тағы бір локация бар суретке түсетін. Сосын мұнда суреттердің алдында бар. Сосын мынау бар. Осы 6-7 локация бар. Сосын бізде ең патолог жүр. Мына жақтан көрсін. Бүгін бізде ең патологы ауыстырып болады бүгін бізде. Кереге дайындап жатырық бәрін. Жақсы. Ана қазанға көже пісіреміз. Көже, иә. Көже жақсы көрсеңдер лайк басыңдар. Сосын сонымен орай бүгін бізде влогтың саған сұрақ. Бүгінгі турнир қалай өтіп жатыр? Өте керемет. Маған да сұрақ қойсаңдаршы. Бүгінгі турнирде шаршаған жоқсың ба? Жау. Настроение қалай? 5-шінде ғой. Оразан қиын болып жатқан жоқ па? Жоқ. Нормально ма бәрі? Нормально. Енді Саған қандай сұрақтар қойсам болады? Ойлап. Мен журналист емеспін, просто блогермін. Бұл бізде арайлым айтпақшы смағылар. Бұл бізде Түркістанда оқиды. Біздің тілегіміз бізден 1 жыл бұрын бітірген. Жақсы қыз өте. Бір-екі ауыз сөзім. Жақсы. Біз қазір көрген адамдардан сұхбат аламыз. Бізде бүгін Сәния. Білес айтып жүр. Саламатсыздар ма? Менің есімім Сәния. Сәния. Сараңео. Камсамина деп. О де. Айта. Қандай бар еді? Дачахао деп па? Хай. Сараңео. Камсамина деп. Бүгін бізде осындай жаңалық. Бізде турнирдің қатысушылары жай көрсетші шетін. Беспалева турнирдің қатысушылары көрсетші шетін Беспалева. Деп бізде. Турнирдің қатысушылары бізде бұл. Тұмақ, саған 1-2 сұрақтарымыз бар еді, жауап беруге дайынсың ба? Бүгінгі бірінші турнир қалай өтіп жатыр? Өте керемет, тамаша. Камераға сәлем жолдап жүрсең. Гүлденген әлем ынтымақты сәлем. Осында бізде сәлем жолдау болды. Амина, мен влогыма сәлем жолдап жүрші. Сәлем достар. Сәлем достар, мен атым Әсия. Мен қазір колхозды жасауды ұмытып кеттім, соны жасадым. Мен Әсияға сұрақтарды табуға көмектесіп жатырмын достар. Сол бізде. Отличимыз көке келісемін Адымамен. Адыманың айтып жатқаны ол нездоровые отношения. Ол адамның өзіне деген махаббатының бол. Дәне тағы да сәлем достар. Бізде уже бүкіл ойындар бітті. Марапаттау болады және де нарықта бізде қазір фуршет ауыз ашар болады. Далада күшті. Бізде нарықта гаспундарымыз бәрі. Сәлем достар. Мақтаңдау. Сәлем. Қараңыздар қандай күшті. Еще, если что, аз деп айтпаңыздар, себебі бізде әлі көже бар. Бұл жақта бізде көже күтемізді. Дайын болды. Көже дайын болды.
Көже дайын болып Самар ағай күшті қылып жасады. Сосын бізде шеф-повар, повар деген зат болды. Оң қол, сол қол. Бәрі таласты көжені жасауға. Ескі күн. Жақсы алып көр. Сіздің бүгінгі турнирден алған сезіміңіз. Бір сөзбен айтқанда керемет. Осы турнир қандай деңгейде өтіп жатыр? Бірінші Шымкентте жалпы Қазақстанда 8 мыңға жоқ мектеп болатын болса, олардың ешқайсысы әлі республикалық деңгейде дәл осындай керемет аймақ, керемет жүлдеқор, керемет сауатты төрешілермен республикалық турнир өткізген жоқ. Бірінші ерекшелік сода, екінші ерекшелік басқа мектептер жақын арада қайталай алмайды дегенде ойдамын. Уже сіздерде кіші мектебі қалыптасқан, себебі төрешілердің өзі дәл осы мектептің оқушылары. Ал бұл кейбір университеттер әлі күнге жасай алмай отырған дүние. Сіз тағы да Шоқан институттық пейзаж мектебінің турниріне көп келіп тұрасыз. Енді менің келгенім ұят болды, себебі бүгін Аллаға шүкір тиісті деңгейге дейін қайтым. Басында бәлкім бірінші орын маңызды емес. Келдім, көрдім, ұттым, немесе тиісті марапатымды алдым. Бұдан кейін менің шәкірттерім келеді бәлкім. Ботахан жаңа ғана бізде 3B форматында ойнап шықты, және сіздің осы турнирде алған сезіміңіз. Мен студенттер үшін жалпы, және мектеп лигасынан келген студенттер үшін қайтадан мектеп лигасының атмосферасын сезіну ол өте бір үлкен мүмкіндік, өте бір үлкен бақыт. Кезінде мектеп лигасында жүрген кездегідей бір андай атмосфера жасап берген үшін мен рахмет айтамын. И плюс андай ауылдың вайбы өзім шамалғаннан Ұзынағаш родной болып сондай күшті родной болып жүр. Осы мектептің барлық мұғалімдердің ұжымына және мектеп директоры Көшенова Тұрнай Рахымбайқызына өзіміздің алғысымызды білдіреміз. Қыздар мен батырлар жеріне келгендеріңізге қош келдіңіздер, келген аяқтарыңызға гүл бітсін. Ең үздік спикер Нысанбаева Ақбота марапатталды. Диплом 3-ші орын Түркістан қаласы Шабыт кеңсе фракциясы Қалбай Нұрттас марапатталады. Екіншісі Ауленова Гүләжан. Ешкімге айтпа, сақтамды, әдері көрген соқты, заработалаққа көрсізді модель, ескеріпсі барыкады, майындаракады, нестат, давно, мен көңгетім аттар жоқ, бені барынан, айтқан, жұрдым, танышым, сүйген, диплом 2-ші орын Алматы қаласы ТУЦ фракциясы Смоленова Адема және Әсім Алпамыс. Бүгін 1-ші орын жоқ қой дейм, жоқ. Жіберілген екен, қой сатылмай қалды. Бүгін базарды істемей тұр, диплом 1-ші орын Шымкент қаласы Манас фракциясы Жеткенген Дариял және Абдырбай Рахат Әділ турнир болды, онымен барлығы келсе тегін ойдамын, не? Жалпы мен өзім өте көп әзілдеп айтам, Шоқан ИПМ Яссауи дебат клубының инкубаторы деп ше. Неге инкубатор десеңіздер, потому что біздің жас буындардың барлығы осы жақтан алынады. Но жай ғана инкубатор емес, бұл қыран құстарды шығаратын инкубатор. Яғни ұясында кубок көріп жүрген Шыңғарағанның арқасында, оған Алла разы болсын. Ұясында кубок көріп өскен
ал біз мақал білеміз, ұяда не көрсең ұшқанда соны білесің деген сияқты. Сол себепті оның оқушыларында ұшқан кезінде кубок алып грант иегерлері болып жатыр. Бүкіл ойындарда болған пассивті көзқарасым үшін кешірім сұраймын. Тағы да бір пассивті сөз сөйлеуге рұқсат етіңіздер. Шынымен турнир өте керемет болды. Шынымен мен ойламадым. Кеше ғана Астанадан турнирден түсіп, енді ойладым да мектеп шығар. Көрмегем шынымен бұндай мектеп бар екендігін. Өзім де 8-ші класстан бастап 4 жыл Алматы мектеп лигасында ойнадым. Сол кезде бұндай мектептің бар екенін көрмедім. Және де бұндай мектеп ертең күнде қалалық мектептерге үлгі бола алатын мектеп екенін түсіндім. Алматының университеттерін мойындатқым келетін болса, Атамекенді алуым керек, ИБ-ді алуым керек, Сирусты алуым керек, Казгуды алуым керек деген секілді. Студент кезде олардың қайсыбірін алдық, қайсыбірін алған жоқпыз. Ал оқушыны дайындай отырып бұндай турнирге қатысу, бұл республикадағы алғашқы турнир, себебі республикада 8 мектеп болатын болса, әлі ешқайсысы өз атынан дәл осындай керемет деңгейде турнир ұйымдастырып үлгерген жоқ. Кейбір Қазақстандағы университеттердің уровені бұл нәрсеге жетпейді. Өзім жалпы бұған дейін білім басқармасында советник қызметін атқардым, телеарнада жұмыс жасадым. Дәл осындай керемет ортаны, дәл осындай керемет сөз шеберлерін, дәл осындай керемет кураторды, директорды бірінші рет көріп тұрмын. Барлығына үлкен рахмет. Барлықтарыңызға рахмет. Келесі жүздескенше Шоқан сіздері болашақта әлі күтеді. Достар, біз уже ағылшындар бітті. Енді бізде мына жақта нақылар жинап жатырмық. Бізден қалған продукталар, бізде қазан, шыңғырағай бәрі жинап жатыр. Енді біз қазір посуда жуамыз. Всем пока. Бізде просто уақыт өте көп. Аз.